Стамбулда жүрмін, үй жаққа қайтып келе жатырмын жұмыстан. Содан Бейзит жақта бір үлкен мешіт бар, сол жақпен қайтып келе жатырмын. И сол жерде постоянно бір кісі отыратын, миск сатып отыратын. Басында мән бермейтін, содан кейін түріне қарадым да, бір жылулық бар ана кісінің түрінде ше. Өте сабырлы, сондай. Сатушыға қарағанда көбірек бір ойшылға ұқсайды ана кісі. Сонымен бір күні келе жатырмын, қирап келе жатырмын енді. Көңіл деген бос, жүрек деген қысылып келе жатыр, сауда аз, қарыз ол көп деген секілді. Сонымен қирап келе жатырмын. Сонымен ана кісіге бір 10-15 метр жақындаған кезде естісем осы кісіден бір сөз естуім керек шығар дедім. Сөйтіп бардым да қасына. Аға, мен сізден бір әтір сатып алайыншы дедім. Сөйттім де әтірін сатып алдым. Сосын бетіне қарап тұрдым да. Аға, мен сізді күнде көрем дедім. Сіз қалай сабырлысыз дедім да. Сонда ол кісі қарап тұрды да, түріктер ұлым деп айтады. Сонымен ұлым деді да. Адамдар көбінесе барлығын тез болса екен деп қалайды дейді. Бірақ адамның есебіне қарағанда Алланың есебі бөлек деді маған. Сен тек сол берілген күндеріңді сабырмен өткіз дейді маған. Ертең өз уақытымен келеді, тек сен жүрегіңді таза ұста дейді ғой. Анау енді прям в точку болды ғой. Ё-бая. Сөйттім да, бетіне қарап тұрдым да, аға, екінші сұрағым бар деп, тағы да екінші сұрағымды қойдым ана кісіге. Аға, мен бәрін жасап жатырмын, бірақ нәтиже болмаса ше деді. Сөйтті да ол кісі маған қарап тұрды да, сен қазір нәтиже үшін күресіп жатырсың дейді. А негізінде сен ниет үшін күресуің керек еді дейді. Өйткені амалдар ниетке байланысты деген сөз бар ғой, соны айтып тұр да. Амалдар ниетке байланысты. Сен әрекетін жасай бер, Алла саған ризығыңды береді дейді. Сол кезде барып мен ниетті дұрыстау керек екен ғой, күнделікті жаңартып отыру керек екен ғой дедім. Енді сұрақтарым толды, енді қасында отырып алып әңгіме айтқым келіп отыр ғой ана кісімен менше. Сосын тұрдым да, аға дедім, мен сізді күнде көрем дедім осы жерден. Өте сондай сабырлысыз. Ал мен болсам іштей қирап бара жатырмын дедім. Осы сізге менің соңғы сұрағым болсын. Айтыңызшы, адам не істейді нәтиже болмай жатқанда деймін ғой. Ештеңе өзгермей жатса деп. Сонымен жымиып қарап тұрды да, басқа бір мисікті алды да, бүйтіп үстіме жақты да, ұлым дейді. Кейде Алла сенің өміріңді емес, жүрегіңді өзгертіп жатыр дейді. Өзгерісті сырттан іздеме, ішіңнен ізде дейді. Ішкі дүние орнықса, сырттың барлығы түгел өзгереді. Содан кейін барып түсіндім, Құдай өмірімізге бір адамды берсе, бір кеңес ретінде береді екен. Қарапайым бір кішкентай бір мисік алдым. Ол кісі мисікпен бірге жүрекке жететін бір сөздерді де қосып жіберді маған. Сол мисіктің сырты әлі күнге шейін бар менде.